Ақиқат жалғыз дейді. Десек те бүгінгі күрмеу көп тіршілікке қарап бұған күмәнмен қарайсың. Иә, әр адамның өз ақиқаты бар. Армысыздар, эфирде жаңа форматтағы ток-шоу «Астарлы ақиқат». Тұрмыстық зорлық, зомбылық өкінішке қарай бүгінгі таңда белең алған індеттің бірі. Бірақ бұл туралы көпшілік ашық айтпайды. Өткені ұялады. Бірақ шыдамның да шегі бар. Бүгінгі біздің кейіпкеріміздің айтуынша, оның күйеуі нағыз шайтан. Экранға назар аударыңыздар. Айман Қамбарова, 34 жаста, 5 баланың анасы. Бүгінде бұрынғы күйеуінен 4 баласын қайтара алмай жүр. Балаларды бермеймін саған. Деп осылай нетті, келетін болсаң өлтіремін, мектепке де жолама, олардың жаңа нетпегін тисуші болма деп. Жолдасымен бейбіт келіссөзден үміт үзген ана біздің хабарға жүгінді. Айман Қамбарова бүгін біздің студиямызға келіп отыр. Дұғыл қошаметпен қарсы алайық. Айман, төрлетіңіз. Айман, сәлеметсіз бе? Отырыңыз. Менің сізге бірінші сауалым бар. Қазір ғана бейне сюжетте біз сіздің түріңізді көрдік, бірақ қазір сіз маска киіп отырсыз. Шешкіңіз келмейді ме? Жоқ, шешкім келмейді. Осылай сізге ыңғайлы? Иә. Сіздің қанша балаңыз бар? 5 балам бар. 5 балаңыз. Оның әкесі кім? Әкесі қазір сол жолдасым. Сіздің жолдасыңыз. Сіздің 4 балаңызды тартып алды деп отырсыз. Кім тартып алып отыр? Әкесі бермей отыр маған. Неге? Өйткені ол бұл басшаны айтпай қойын ұзақ әңгіме. Негізгі басты себепті айтсаңыз? Негізгі басты себеп ол діни ағымда. Біз сол себепті бермей отыр. Сонда діни ағымда болғанда ол не? Ол радикал ма? Жоқ әлде жат ағымның етегінде кеткен бе? Қалай түсінге болады? Радикалға жатады. Сіз кімсіз? Мен ол дінге ешқандай қатысым жоқ. Ол сол дінге кірген білгендіктен мені үйден қуып жіберіп отыр. Сонда сіздің ойыңызша, жалпы күйеуіңіздің ойынша сіз не дұрыс емес жасап жатырсыз? Ол мені жолдастарым, подругаларым дейді, құрбыларым мен араласпауға осы уақытқа дейін тыйым салып келді. Жұмыс істеуіме тыйым салып келді. Мен оның несін білмедім, себебін. Бала тауып үйде отырдым. Ол өзі мені жазда жұмысқа тұрғызады. Сол ағымның несіне, дәмханасына. Сол дәмханада мен білем жолдасымның сондай ағымда екен. Сондықтан да мен одан кетуге бел будым. Өзіңіз кеттіңіз бе, жоқ әлде сізді қуып шығарды? Ол өзі мені ажырасуының себебін маған жаңағыдай сол жердегі басқа еркекпенен қарым қатынасың бар деп талақ деп үйден қуып жіберіп, 4 баламды бермей отыр. Сіз балаңыздың көрмегеніңізге қанша уақыт болды? Балаларыма барып тұрдым, мектепке барым, көруге, бірақ ол көрсетпейді өзі болған кезде, балаларын мүлден көрсетпейді. Басқа бір еркекпен көңіл көтереді деп күдік білдіріп жүр күйеуіңіз, дұрыс па? Сол еркек, сізге күдіктеліп отқан еркекпен күйеуіңіздің таныстығы бар ма? Ол жағын білмеймін, өйткені мен күйім ол жерге апарып мені жұмысқа тұрғызды. Құрметті сарапшылар, осы тұста бір мәселені анықтап алайықшы. Сіздердің ойларыңызша қалай? Балалар анамен болу керек пе, жоқ әлде әкемен болу керек пе? Балалардың жасы нешеде? Сіздердің ойларыңызда білсек. Балалардың жасы қаншада? Үлкені нешеде үлкені? Үлкені 11-де. 11-де. Кішісі? Кішісі 2,5 жаста. Ал енді жарайды. Екінші балаңыз нешеде? Бәрібірде 18 жасқа дейін анасының қасында болу керек. Қазір біздің кейіпкеріміздің тарихын бірге зерттейтін боламыз. Қазір менің сіздерге қойып отырған сауалым. Балаларға анамен болған дұрыс па? Әкемен болған дұрыс па? Бала әкешесімен бірге тұруға құқылы. Кейде бөлек тұруға құқылы. Бірақ бөлек тұру баланың құқына шектеу келтірмей өріп дейді. Және баланың кіммен тұратындығы оның рухани материалдық дамуына кедергі келтірмей көрек, және қатты өзгерістер әкелмей көрек. Бала 10 жасқа дейін анасымен бірге тұрады. 10 жаста келгеннен кейін оның пікірі ескеріледі деген. Бізде бала құқықтары заң бар. Сөйтіп 10 жасқа дейін анықтайды баланың еркімен. Тұрады делінген. Баланың еркімен анықтайды. Мен анасының дені сау дұрыс болса, анасымен қалу керек деп ойлаймын. Бұл жерде әке де, шеше де негізі тең құқылы.
Бірақ дегенменде жаңағы балдардың жа пікірі ескеріледі, және оған психологиялық жаңағы сараптама өткізу арқылы бекітуі қажет. Оны тек ғана біз жаңа әкесі баласын қалып тұр екен деп жаңағы баласын мәжбүрі түрде әкесімен жаңағы қалдырып, шешесі қалып тұр екен деп шешесімен қалдырып. Бірақ негізі менің ойымша бала 12-ге дейін анасымен бірге тәрбиеленген. Дін тұрғысына аға не айта аласыз? Енді бұл жерде біріншіден айтатын нәрсеміз екі жақты тыңдау мәселесі. Бір жақты шешім еш уақытта шығарылмайды. Бізде мынаны анықтайық бірінші. Әке құқынан, ана құқынан бала құқы жоғары тұрады ол. Әрине. Бала құқы жоғары тұрады. Сондықтан да 12-ке дейін анасымен болсын, 12-ден кейін әкесімен кетсін деген дұрыс емес. 12-ке дейін анасы, 10 жасқа дейін анасымен бірге тұрды. Онда қымбатты сарапшылар, бәріміз бірге ананың қандай екендігін және әкенің қандай екендігін анықтап біліп алайық. Иә, дұрыс баға беруіміз үшін. Сіз балаларыңыз қазір қайда? Балаларым қазір әкесінде. Әкесінде. Сізге балаларыңызды көрсетеді ме? Жоқ, көрсетпейді. Бірақ мен балаларым, екі қызымды мен оқытып келдім. Олар мектепте жақсы үлгілі оқушы. Қазіргі таңда бірінші класқа барған ұлдың сабағы үлгерімі нашар, дейді мұғалімі. Өте салмақты міне осы жерде. Осы жерде болған жағдайды шынайлы жеткізіп отыр. 89% шынайлы. Күйеуіңіздің жоғары білімі бар ма? Иә, бар. Ғылыми атағы бар ма? Бар. Енді ол қалай жоғары білімі тұр? Сіздің ғылыми атаңыз бар ма? Мен жоғары білімдімін. Жоғары білімдісіз. Жоғары білім бар. Ал күйеуіңіздің жоғары білімі бар? Ол қазір балаларға жұмыста, балаларға қарап мүмкіндігі жоқ. Мүмкіндігі жоқ, иә. Құрметті сарапшы, мен сіздің сауалыңыздың шын мәнінде астарын түсінбей тұрмын. Білімсіз ана деп айыптауға болады ма? Жоғары білімі жоқ болса, ол неге жақсы ана бола алмайды деген күдігіңіз бар ма? Процесіне, баланың оқу процесіне жоғары дипломның да әсері бар. Егер қазір мына оқу бағдарламасында белгілі есептерде мына кісіде жоғары білім болмаса, онда көмектесе алмайды. Әкесінде жоғары білім болмаса, онда көмектесе алмайды. Қайдағы диплом, диплом және оның білім білімі және білімсіз кім айтты дипломы бар деп. Аман есен өсіп қой, ол ада әр адамның, әр баланың өзінің сана сезіне байланысты. Балаға мейірім керек, мейірім. Кешіріңіз, мына соғысыста жоғары білім деген бір басқа, IQ деген екінші және даналық деген бар. Табиғатпен берілген даналық пен жүрек және мейірім. Біздің тілшілеріміз сіздің көршіңізбен сұхбаттасып, балалардың хал жағдайын білген еді. Барлығымыз бірге экранға назар аударайық. Такая история случилась, он выгнал ее. Причем, ну, выгнал, ну, сказал, что она ему изменяет. То есть никаких там каких-то прям вот явных с ее стороны моментов, вроде как она там приходила бы пьяная или там гулящая. Ничего такого не было. То есть ходила вот мамочка обычная с детьми, заботилась о них, там, забирала со школы и так далее. Естественно, за мамой они скучают. И вот так вот он даже ее на порог не пускает, дверь не открывает. То есть он уходит на работу, дети остаются там. Сами иногда заперты, вроде как иногда приходит там кто-то, племянница или что. А так он не пускает ее, даже увидеться не дает. Дети запуганы, потеряны, без мамы. Соседи вот с третьего этажа, кто живет под ними, она слышит, говорит, как я слышу, как младший плачет. Он там стучит по столу или что, отец, а ребенок плачет и, ну, вот, в общем, скучают дети за мамой. Осы көршінің айтқан сөзін біраз талқылайықшы. Менің көкейімде күдік тудырған бір мәселе, мынау есікті жауып, балаларды жалғыз өзін қалдырып кетеді дейді. Заң бойынша қалай? Біз балаларымызды қай жасқа дейін жалғыз өзін қалдыруға құқымыз мүлдем жоқ. Заң бойынша ол шектелмеген. Неге шектелмеген? Заң бойынша ол шектелген. Кәмелетке толмаған балаларды жаңағы қауіп, балаларға қауіп төндіруге болмайды және қауіпті жерде тастап кетуге. Мен қауіпті жер үй ма бізде? Оны анықтайық та бірінші бізде. Үй өте қауіпті жер, мен сіздерге айтайын. Жаңалықтар қызметінде біз ақпараттық агенттікте жұмыс істейтін маманбыз. Бала балконнан секіріп кетті. Үйде өткені жалғыз қалған үшін. Оның мақсаты ата-анасына бару еді. Сол кезде Алла сақтап, астында тұрған бір көрші оны ұстап алды, қағып алды. Есіңіздер ме осы оқиға? Сол кезде бала жалғыз қалған болады. Бұл
Бұл жалғыз қалып отыр ғой. Ана 11 жастағы баламен, мысалы, 2 жарым жастағы баланы бірге қалдырса, заңға қайшы ма? И 4 баланда бірге қалдырса. Әрине заңға қайшы. Заң бойынша мен сізге айтып тұрмын, 14 жасқа дейін болмайды. Ал басына бірдеңе түсіп кетсе, ямаса жаңағы баланы жалпы не қараусыз қалдыруға болмайды негізі. Сіздер мынаны түсініңіздер. Бізде толық емес әрекет қабілеттілік 14 жастан басталады. Үйде баланы жалғыз қалдырғыңыз келсе, егер әрине жұмыс жасасаңыз, жағдайыңыз болса, бала күтушісін жалдаңызда үйге қамап қойсаңыз, қамап қойыңыз. 11 жастағы балаға ма? 11 жастағы балаға? Бола берсін керек, енді 14 жасқа дейін айтып отыр ғой, заң заңмен. Жоқ, егер де қорықса ата-ана, неге жағдайың болса, қарасын немесе туысқандарын үйге әкелсін. Аяулы, бұл жерде 4 баланың бірге қалуы, жалғыз қалуы емес. Жалғыз қалатын болса, бала біз әңгімені қозғамаймыз ол туралы. Серікбол мырза, сіздің қанша балаңыз бар? 4 баланы. 4 балаңыз бар. Жалғыз өзін тастап, есікті жауып кетіп қалған сәттеріңіз болған ба? Сөйтесіз бе сіз өзіңіз? Ондайға жол бермеймін. Өйткені үйде... Үйде телевизор бар, үйде холодильник бар. Балкон жоқ. Аяғасынан өрт шықса, о балаларды кім құтқарады? Сондықтан да мен өз балаларымды жалғыз қалдырмаймын. Дұрыс, ал мен енді шынымды айтайын, мен заңды да білмейді екенмін, былай да білмейді екенмін. Мен нақты өзімнің жауапкершілігіме, еркектік маған деген әкелік борышымды айтып жатқан жайым бар. Мүмкін менікі дұрыс емес шығар, бірақ мен өзімнің ұрпақтарым үшін мен жауапты болғаннан кейін мен ұл қыздарымды, бала шағамды ондайға қия алмайды екенмін. Рахмет. Қазір шағын жарнама, сабырлық танытыңыз. Тақырыпты кейін жалғастырамыз. Астарлы ақиқаттан батыр ана көмек сұрайды. 4 бірдей баланы анадан айырған кім? 5 балалы келіншек неге далада қалды? Астарын ақтарамыз. Балалар анамен болу керек пе? Жоқ, әлде әкемен болу керек пе? Балалардың жасы нешеде? Сіздің ғылыми атаңыз бар ма? 6 жастағы қызды ұрған кезде мен тіпті ажырата алмай қалған. Үйіңіз ол қандай әке? Балалармен қарым қатынасы қандай? Ұрады ма, соғады ма? Жоқ, әлде әке ретінде жақсы кісі ме? Ұрған соққан кездерде болған балаларда. 6 жастағы қызды ұрған кезде мен тіпті ажырата алмай қалған. Өзі де мойындайды, қатты ашуланған кезде мен өзімді жаңағыдай жоғалтып қоямын дегендей. Ал сіздің әрекетіңіз қандай болды? Енді баланы соқты, одан кейін не істедіңіз? Сіз қандай әрекеттер жасадыңыз? Енді көріп тұрсыз, күйеуіңіз баланы соғып жатыр. Әрине ажыратамын мен. Ажыратып еркек ол күші бар еркек. Неге қамқоршы қорғаншы бөлімге хабарласпадыңыз? Неге халықтан көмек сұрамадыңыз? Немесе жаңа құқық қорғау органдарынан көмек сұрамадыңыз? Мен оны жасағым келді. Қызым ертесіне жаңа көзі қызарып, оң көзі қатты қызарды. Оны жаңағыдай неге медицин докторға апарамын дегенде, врачқа апарамын дегенде күйеуім қарсы болды. Апармайсыз. Сізді Айман, күйеуіңіз әйел ретінде сыйлайды ма, құрметтейді ма, сізбен қарым қатынасы қандай болды? Сізді ұрады ма, егер қыздарын ұратын болса, бәлкім сізге де қол жұмсайтын шығар ондай болса? Қол жұмсаған кездерде болды. Мен тұрмыстық зорлық зомбылық болды ма отбасында? Болды. Қашан, қалай айтып берсеңіз тәптіштеп? 2015 жылы мен осыдан 3 жыл бұрын Астана қаласында тұрамыз. Ол кезде кешкі уақытта, оның кезінде балалар ұйықтайтын кезде жаңағы бөлмедегі заттарды ашуланып, жаңағыдай сындырып, менің қызымның жаңа бір несі киімін тігу керек болды. Соны машинкамен тігеді. Жоқ, балалар ұйықтайды қазір дегенде, соны тыңдамай ашуланып, жаңағыдай бөлмедегі заттарды сындырды. Содан мен балалардың қауіпсіздігі үшін, олар психологиясы бұзылмас үшін мен оны сотқа бердім. Заңды түрде ажырасамыз деп. Бірақ сот кешірім беріп, одан кейін кешірім сұрады менен, қайталанбайтын. Бірақ қайталанды бұл мәселе. Қайталанды? Иә. Сіз қанша жасыңызда тұрмыс құрдыңыз? 21 жасында. 21 жасында. Сіздің күйеуіңіз, иә, осы тұрғыда қанша жас сізбен ерекшелігі бар? Үлкен бе сізден? 13 жас үлкен менен. 13 жас сізден үлкен. Сонда сіз қалай жолықтыңыз ол күйеуге жалпы? Ол мұғалім болды. Мен студент болдым. Мен тұратын жатақханада оның жолдасы болды. Мен ініммен тұрам.
сол жатақанада тұрып жатқан жерімізде жолдасы, сен үйленбейсің ба, жасың үлкен болып қалды, осы бізде жатақанада тұратын жақсы қыз бар деп мені көрсеткен болатын арамызға солары. Сіз соны көрдіңіз, тұрмысқа шыға салдыңыз ба сонда? Жоқ, шыға салған жоқпын, әрине. Қай уақыттан бері сізге қол жұмсап бастады? Үйленгеннен кейін. Сразу. Нешінші баладан? Неге? Қызғаныш ба? Қызғаныш. Қызғаныш. Осы жерде көзін жұмып қалды, көзін жұмып айту үстінде ойланып қалды. Сіздер осы тұста біз қазір экранға назар аударайықшы. Айман, бұл сіздің кезекті рет балаларыңызды көру үшін барған сәтіңіз, е? Который раз так поступаешь? Я же тебе говорю. Закрой его, да? Закрой его, все. Пошла вон. Он толкнул Айман, а у нее на руках была двухлетняя айбикешка. Он толкнул, она по лестнице упала на лестнице. То есть она с ребенком на руках, он толкнул свою, считайте, вот как жену с ребенком на руках. Она же могла упасть, убиться там. Как я могу быть спокойной? Она не дает мне жить. Уже какой раз это делает? Как я могу быть спокойной? Ищи мне думай, балдар мне торопит. Я же видел, как я балдар мне зовут. Мы сотка не будем на нас сказать. Сонда на меня бытит. На жерде күйінің даусырған қараңыздар, бұл жерде өте агрессия, өте ашуланшақ, шыдамсыз кісі даусырғағына білуге болады. Бұл осы оқиға туралы айтып беріңізші, қашан, не болды, қалай, кім сізді итерді? 11 жаста қызым мектептен өзі келе жатты, жалғыз өзі. Мен өзім апарып келетін мектепке. Біздің үйіміздің жанында қазір бомждар өте көп. Сондықтан да мен қызымды жалғыз өзін келе жатқанын көріп, үйге алып кіргізгім келді. Сол кезде үйдегі жаңағы қарындасы ашпай десікті. Мен кіріп, басқа балалардың бәрін алып кетеді деп. Сол жерде мен нені шақырамын, 102-ні шақырамын. Сол кездегі 102 келгенге дейінгі көрініс бұл. Соңғы 2013 жылы мен жұмысқа кіремін. Балаларды балабақшаға тұрғызу керек болды. Балаларымды балабақшаға тұрғызу үшін мен өзім балабақшаға жұмысқа тұрамын, педагог-психолог болып. Күйеуіңіздің табысы жөнінде ашып айтып берсеңіз. Я, шын мәнінде керемет тауып жатса... Әйел мен еркектің тең құқылы дейміз де Қазақстанда. Неге менің жұмыс жасауыма ол кедергі болады? Табыс азайды ма? Табыс жетушімен 2013 жылға дейін? Табыс біз ипотекаға үй алғаннан кейін әрине табыс жетпейді. Осы тұста, қымбатты сарапшылар, сіздерге осындай бір сауалды қойғым келіп отыр. Неге кей еркектер шын мәнісінде әйелдер жұмыс істемеуі керек, үйде отыруы керек дейді. Осы тұста біздің кейіпкеріміздің жасаған әрекеті қаншалықты дұрыс деп ойлайсыздар? Дина, адамның еңбек өнімділігіне байланысты, бүгісінің күйеуі, мысалы, бүгіс екеуі бірге істегенде де айлатын айлықтан үш есе көп алуы мүмкін. Ал оның үй күтімі бар, төрт бала бар, күнде ауыстыратын көйлек бар. Ол кезде енді бүгісіне жұмыс істеудің қажеттілігі неде? Ал енді бүгіс қоғаммен араласқысы келіп, Әрине, енді диплом алғаннан кейін өз-өзің шыңдау деген бар. Мен мәселен декретке шыққаннан кейін 2 жыл үйде отырдым. Мен 2 жыл үйде отырдым. Ана! Одан кейін бір тоқырауға ұшырғандай әсерде болдым. Екі жарымдасы сіз. Әйелдің ең үлкен жұмысы ана және оған балаға тәрбие болу. Жаңа жаңа. Қазіргі заманауи келіншектер баланды асырай алады, оларға тәрбие бере алады, жұмыста жасай алады, көлікті жүргізе алады, шалбарды кие алады. Сол себептен оны ескеру керек. Жаңа біз мына жерде баланың үйде жеке қалуы қозғалған кезде бәріміз жабылдық 11 жасқа дейін баланы жеке қалдыруға болмайды дедік. Енді әкесі анасынан бала 14-ке толғанша қасында отыр деп сұранған болса. Міне сұранған болса неге не нәрседе ол баланы жеке қалдыру керек ана. Сонда ана өзімнің бақытым үшін, өзімнің көңілі көтеруім үшін деп баланы үйде жеке қалдырып кетсе, оның басында жазсыз айтпақшы, бірден түсіп кетсе, ол кезде ол заңмен қудаланбайды. Осыны айтайын, бақытты бала, бақытты ана болса ғана бақытты бола алады. Депрессияда жүрсе ешқандай ана балаға тәрбие бере алмайды. Немене үйде отыра беру керек ол деген, әйел деген адам ғой ол.
Дінде зорлық жоқ. Осыста біз бағдарламамызды шағын жарнамаға үзуге мәжбүрміз. Кейін тақырыпқа қайта ораламыз. Астарлы ақиқаттан батырана көмек сұрайды. Төрт бірдей баланы анадан айырған кім? Бес балалы келіншек неге далада қалды? Астарын ақтарамыз. Сіздің ойыңызша? Өздерін өздер қаршығы батыр. Анасы баласымен бірге болу көріп дейді. 50 грамм коньякты бір рет ұрттап қойған кездеріңіз болған шығар? Барлығымыз пендеміз ғой. Бір-біріне қарсы пайдаланатын қару. Адал асымды ішіп, ақ төсегімді былғап жүрсің ғой. Егер күйеуі жұмыс істеуіне шектеу қойып жатса, бұл заң бұзушылық болып табылады ма? Бұл отбасылық проблема. Міне. Бұл отбасылық проблема сіздің ойыңызша? Өздерін өздер қарсы шығып жатыр. Анасы баласымен бірге болу керек дейді. Та бұл кісі жұмысқа кіреді, бөлек жүреді баласы. Сонда жұмысқа 24 сағат ойнайды ғой. Қандай құқықсыз айтыңызшы? Менде қазір мәселе жұмыста тұрмын. Кешкі 9-10-нан таңғы 8-ге дейін ұйықтатпай балалармен сөйлесем ба? Олар ұйықтайды ғой. Күндіз жұмыста болады. Қай кезде ашық болады? Сіз ше, сіз ше. Сіз неге онда балаларыңыз бізбен бірге отырмайсыз? Мәселен, әке бола тұра. Мәселен, бізде Құранда бар еркек табысты түздің адамы деп. Ол еркектік қасиетін даланың суықтығы, бөрінің ырылы, көшедегі несібе табыстайды бізде. Бұл жүздер өзінің орны бұл. Неге бұндай проблемалар туындап отыр? Еркектің дұрыстап ақша тапқандығына. Гендерлік саясатты біз мына елбасы айтты. 2016 жылға дейін мемлекеттік ұйымдардағы әйелдердің саны 60%-ке жеткізейік. Қолдаймыз. Бірақ гендерлік саясат бірінші дамытқан 1930 Европада туу жоқ болып кетті. Міне, әйел мен еркек теңестіреміз деп. Европа қартайып кетті. Осы тақырыпты әрмен қарай өрбіту үшін, ақиқаттың астарын ақтару үшін, қымбатты көрермендер, біз қазір барлығымыз бірге экранға назар аударайық. Сабырлық сақтауыңызды сұранамыз. Біз қазір барлығымыз бірге экранға назар аударайық. Чтобы они сказали на Айман, что она алкоголичка и гулящая. То есть, ну, сказал там, скажите, пожалуйста, участковому или кто там с органы опеки, что мать непутевая. То есть как так на ровном месте можно так про свою жену сказать? Она же не ходит там, на него ничего плохого не говорит, чтобы его лишили отцовских прав. Правильно, да. Еркек ұрсын, әйел біразға дейін молчит. Ешқандай көп әйелдің қырық жаны бар. Ол қырық жыл ешқандай үнсіз өмір сүрді. Осы әйел бір 50 грамм коньяк ішсін, ол алқаш болып шығады өмір бойы. Неге үйтесіңдер, мінекей? Еркексің осы, міне. Айман ханым, шын мәнінде қалай? Сіз ішесіз бе? Ішесіз бе? Ішесіз бе? Алту азайып кетті деп, міне мен 5 баламен 10 мың теңге үлгі аламын. 10 мың теңге үлгі ота қай балаға жетеді айтыңызшы бір айға? Ол енді уже ол басқа мәселе. Енді басты мәселеге қайта оралайық. Сіз қазір ғана видеода көргеніміздей, көршіңіздің айтуынша, сіздің күйеуіңіз қазір көршілеріңізден сауалнама жүргізіп жатыр. Сіз ішеді, шегеді, жалпы ішімдікке салынған деп, осының барлығы қаншалықты рас? Сіз арақ ішесіз бе? Ішімдік ішпеймін мен. Пиво ішесіз бе? Жоқ. Коньяк? Жоқ, шекпеймін де. Оның барлығы жалған дейсіз. Ешқашан болып көрмеген бе? Жоқ, әлде мынау қазір ғана аян айтқандай 50 грамм коньякты бір рет ұрттап қойған кездеріңіз болған шығар? Барлығымыз пендеміз ғой. Жоқ, ондай ұрттап, мүлдем. Ол діндар адаммен өмір сүріп жатыр, қайдан коньяк ішеді? Иә, дұрыс айтады, міне. Сіздің ойыңыз? Мен ойлаймын, бұл жерде міне қарайшы, қазір көршісі айтып жатыр да, анасынан баласын айыру үшін қандай иттің жаңа әрекетін жасап отыр да. Мысалы, сол еркек шын мәнінде ақыл санасы дұрыс, мынау менің балаларымның анасы болды ғой, жаман болсын, жақсы болсын, менің балаларымның анасы деп кішкентай деп құрмет болса, мен ойлап мынандай әрекеттер жасамай ақ келіп жаңағы сөйлесер еді. Әлде не дінде сондай ма? Қаласа талақ беріп, қаласа жаңағы көршілерге барып, сен ананы би деп айт, мынаны би деп айт деп үгіттейтін баланы да, мен ойлаймын, анасы да қарсы үгіттеп қойыпты. Қазір баланы естісек, мысалы бала мүмкін жаңа анасына келмеуі де мүмкін. Дұрыс. Ол міне. Және де бұл жерде біз еркекті қорғауымыз керек. Біз мына жақта еркек, әйел деп жатырмыз. Ортасындағы баланы ұмытып бара жатырмыз да. Әрине. Бала, олжа, баланың ең негізгі, яғни кімге барғысы келеді ол қазір. Бір минут ойын айтып жеткіз болсын. Бала кімге барғысы келеді? Дін тұрғысынан осындай жалған айыпты жинау, ол харам ба? Енді осы жерде осының салдары қандай болуы мүмкін еркекке, егер ол шын мәнінде жалған ақпараттарды жинап жүрген болса? Біріншіден шариғатымызда
әйел адам таза болатын болса, ол әйел адамға жалған куәлік беру, және басқа жолда ол үлкен күнә. Ол, енді екінші жағы, екінші жағы бар, біз ешқайсымыз көрген жоқпыз. Біреудің сөзімен айтып жатырмыз әлі. Әлі де біреудің сөзімен. Ол қол жинап жүр дедік. Біз қол жинап жүрген ешқайсымыз көрген жоқпыз. Бұл бір. Екіншіден жаңағы айттым тағы да басындағы қайтып келеміз. Ол біреудің сөзімен еш уақытта жаңағы мынандай деп үкім шығарылмайды. Ал егер де шынында да ол жағдай болатын болса, егер әйел адам оның айтқанындай болмайтын болса, ол үлкен күнә. Ол мына қарындасымыз дұрыс айтып отыр. Бізде бұл жерде баланың мәселесі басты рөлде емес. Бала тек қана қолда қару болып тұрған сияқты. Екі тараптың қолданып жатқан қару. Иә, осы сөзіңізбен мен әбден келісемін. Бір-біріне қарсы пайдаланатын қару. Баланы мен соттасып жеңіп алып, баланы өзім қолыма алуым керек. Мен үйткені заң мен жақта, не болмаса заң мен жақта деп өзінің мықтылығын дәлелдеу ғана баланың ойыншығы болып бара жатыр. Бұл жерде баланың бақыты туралы сөз қозғау әшін өтірік әңгіме. Сондықтан қазақтың бір мақалы есіме түсіп отыр. Екі түйе сүйкенсе, арасында шыбын өледі дейді. Осы шыбын болып отырған өкінішке қарай біздің бейкінә балаларымыз. Сіздің күйеуіңізбен біз хабарласқан болатынбыз. Өкінішке қарай ол студияға келіп, бетпе-бет сізбен кездесуге, бізбен кездесуге келіспеді, бірақ телефон арқылы қазір байланысқа шығып отыр. Ереке, сәлеметсіз бе? Сіз мені естіп тұрсыз ба? Менің есімім Дина Төлепберген. Бұл Астарлы ақиқат бағдарламасы. Сізді жақсы естіп тұрмын. Сәлеметсіз бе? Қазір ғана сіздің көршіңіздің айтуынша, сіз көршілерден ақпарат жинап жүрсіз. Әйеліңіз ішкілікке салынған деген. Сол рас па? Ондай нәрсені бірінші рет естіп тұрмын сіздер. Рахмет. Екінші негізгі сауал. Сіз әйеліңізді неліктен қуып жіберіп отырсыз үйіңізден? Біріншіден мен әйелімді қуып жүрген жоқпын. Ол кісі басқа бір адамды таңдап, бір шетелдік азаматты таңдап, өз еркімен үйден кетті. Екіншіден заңды сөзді айтатын болсақ, менің талабым бойынша ажырастық. Сіздің талабыңыз бойынша? Сіз өзіңіздің әйеліңізге қол көтергенсіз бе? Бүгін ұрлық, зомбылық болды деп айтып жатыр. Жалпы балаларыңызда ұрат дейді. Енді бұл кісі қазір жаңаға таңдаған шетелдік азаматты шетелге кетіп тастап қойғаннан кейін неше түрлі жалалар жауып жатыр маған. Қазір енді жалғыз тұрып жатқан көрінеді естуімше. Ал біздің 13 жылдық тату тәтті бақытты отбасылық семьямыз бар. Ондай нәрсе болған жоқ, және егер олай болатын болса, мен қазір 4 баламға ие болып үйде отырмаған боларым. Айтыңызшы, анасын неге баламен араластырғызбай қойыпсыз? Неге сіз келсе, есіктен жаңағы итеріп шығарып саласыз? Баланың көзінше. Так, ондай нәрсе жоқ. Біз енді қазір ғана видеодан көрдік қой. Әкімшіліктің берген графики бойынша аптасына екі рет көруге біз шешім қабылдадық. Аптасына екі мәрте. Әлі баланы кімде қалдыру туралы соттың шешімі шыққан жоқ. Ал сіздерге көрсеткен видеода менің бұрынғы жолдасым келіп, үйдің есігін теуіп, балдарымды қорқытып, жылатып жатқан кезінде мен келіп, сонда әрекетке баруға мәжбір болған. Ал ол жерде бала мәселесі емес, мәселе үйге кіремін мен, менің де үйім бол, неге сен бүйтесің деген әрекет жасап жатыр. Күйеуіңіздің осы айтқанына сіздің жауабыңыз бар ма? Ереке, сіз линияда болыңыз, сізбен қазір біз тағы да байланысамыз, сіз біздің әңгімемізді естіп тұрсыз. Осы тұрғыда сіздің әйеліңіздің жауабын естігім келіп тұр. 11 жастағы қызым мектептен жалғыз өзі келе жатты. Мен сол қызды кіргізсін деп есікті қаққан болатын, сол кезде есікті ашпады үйде қарындасы. Сол себепті мен есікті қатты звонокты бастым, қоңырауды шалдым, бірақ олар есікті ашпағаннан кейін мен мәжбүрлі есікті қатты ұруға нетті. Мен не олай тепкілеп, балаларымды көрем, кірем деген олай болған жоқ. Бұл кісі бізден августтың басынан бері тұрмайды. Жаңағы шетелдік азаматпен бірге тұратын. Сондықтан 4 балаға мен ие болып қалдым. Бұл кісі балдар тастап кетіп қалған болатын. Балдарды көрсеттейін деген менің ондай ниетім жоқ. Балдарды оған бермеймін деген ниетім бар. Себебі балдарға тәрбие беретін нәтиже дәрежеде емес. Біраз депрессияда, біраз моралдық қиын жағдайда, сондықтан
қазіргі жағдайда оның балаға қарауға ешқандай мүмкіншілігі жоқ. Материалдық жағынан да мүмкіншілігі жоқ. Түсінікті, Ереке. Айман, сіз өзіңіздің күйеуіңіздің көзіне шөп салдыңыз ба? Рас па сол? Олай болған жоқ. Міне, ешқашанда жоқ, әлде салдыңыз ба? Айтыңызшы маған. Ешқашанда олай көзіне шөп салған жоқ. Ол мені осылай айыптап келді. Ал қазір мен шетел азаматымен шетелге кеткісі келеді дейді. Шетелдік азаматпен ешқандай да байланыс болған жоқ. Мені 18 күні үйдене қуып жіберді. Мен арым таза дейсіз ғой, иә? Менің інім алып кетті. Мен Сарағашта болдым, одан келгеннен кейін мен аналар үйіндемін. 10-шы қыркүйектен бері мен нақты маған айтыңызшы, арым таза деп. Арым таза менің. Түсінікті, Ереке, Ереке, бір минут кешіріңіздер. Мені жаңағы апарып тұрғызған жұмыс жерінде, сол діндегі ағымдағы кісі бар ғой. Жаңағы сол кісі мені сол ағымда екенін білгендіктен мені сол шетелдік азаматпен қосып отыр. Ереке, сіз қазір айтып отырсыз, менің әйелім көзіме шөп салды деп. Сол рас па? Қанша рет сізге шөп салды көзіңізге? Көзіңізбен көрдіңіз ба? Немен дәлелдейді? Так, мен сіздерге ол туралы видеода бердім, аудиозаписте бердім өзінің мойындап айтқанын. Сондықтан менің оған айтып қосарым жоқ. Сіздер ол записті тыңдатсаңыздар болады. Демек сіздің дәлеліңіз бар ғой? Әрине. Қымбат сарапшылар, қымбатты көрермендер, барлығымыз бірге. Ондай болса сіздің беріп отырған айғақ дәлеліңізге назар аударайық. Адал асымды ішіп, ақ төсегімді бұлғап жүрсің ғой? Тағы кіммен? Кіммен мақыл бір стойшы біреу болса? Нанын зорға тауып жей білген, әйтсең содан не таптың, санайшы? Сонда маған басқаны қой берші, маған не үшін істедің осыған бір жауап берші? Бір нәйеті бір 20 күнге толмайтын уақытта бір адаммен жатып, соның жанында жүргенде, сол сасықтың жанында жүргенде не үйлесең балдарыңның арын ойламадың? Сен келген кезде соларды құшақтады ғой сені? Қалай құшақтады сен соларды? Айтшы, сенің ана балдарың сені әлі қандай әлпеш деп ұстайды. Менің анашым біреу бір деңе жасайды, анашым мен осындай. Мен кір құқызайым, анаң ондай деп айта алмаймын, қайтып айтамын мен. Айтшы, анаң мұндай деп қайтып айтамын, айта алмаймын, аузың бармайды. Өйткені сондайға мәжбүр қылған өзің, білдің бе, өзің еркектік достоинствоң жоқ. Өзіңнің еркектік орныңды білмегеннен кейін сондай болады, білдің бе? Екі қол шапалақ бір қолдан шықпайды. Сен мен шапалақ бір қолдан шықпайды, біліп ал. Сен де кінәлісің ондай болғанына, білдің бе? Сен менен төсекте қашатын едің ғой, сен айтып отырсың. Сен еш уақытта маған еркек емессің деген жоқсың ғой. Сен әр уақытта менің төсекте ырза болатынсың. Төсегімде. Ырза болған емессің. Еркектік кететіндей жағдайың жоқ еді ғой. Ол еркек саған қарағанда ол еркек бола білді, білдің ба? Ол маған қарағанда еркек болды дейсің ба? Иә. Рахмет. Айман ханым. Бұл телефонмен сөйлесіп тұрған сіз бе? Бұл жерде иә, мен өйткені бұл кісімен ажырасуға бел болғандықтан мен ашулы кезде иә иә деп бәрін нетіп жаттым, жаңағыдай мақұлдағам. А бірақ ол олай емес, өйткені бұл кісі соны өзіне ажырастыңыз. Ажырастық болдық. Енді сіз 34-те ғана жасыңыз, иә? 5 баламен ой что бақыт әлі әрине 60 жасқа да келеді. Сол себептен алға шетелдік азамат болса, басқа азамат болса да қосылып бақытты болуға лайықсыз. Жоқ, мен кешіріңіз, мен ешқандай да шетелдік азаматпен болған емеспін. Шетелдік азаматпен кетем дегенде жоқ. Онда шетел болмай ақ қойсын, Қытай болса, әйтеуір азамат болса болды. Мен өз балаларымның басқа, қазір оның келіні қарап отыр менің балаларыма, ол да басқа дінде. Мен қыздарымның басқа дінге кіріп орамал тартып кеткенін қаламаймын. Сонда мен түсінбедім. Сонда мына әшейін сөз. Бұл барып қолымен ұстаған жоқ, күйеуі барып көзімен көрген жоқ. 13 жыл отастық дейді. Сонда 13 жылда бұл қыз енді неше жас кішкентай, басын сынуы ғой мына еркектің сәрекеті. Сонда өте дұрыс айттыңыз. Басын сынуы бұл. Басын сынып, жаңағы сен анамен болдың ба, мынаумен бүйттің ба, өйттің ба, мынау не мынау? Детский разговор. Бұл отбасын сақтайтын еркек болса, сонда қандай бір шетелдіктермен жіберіп қойдым? Жіберді деп. Дін жолында жүр екен. Дін жолында адам отбасы үшін күреспеді ол еркек. Тәрбиелеу керек дін жолында болғаннан кейін. Оны айыптамау керек деп ойлаймын. Сонда еркек қазір періште болып тұр, ал мына әйел кінәлі болып тұр. Ешқандай да дәлел. Сонда 18 күні талақ деп ажырасам сенімен дейді. Неге? Міне, талақ деу ол оңай ма? Дұрыс па дін тұрғыдан? Ереке, сіз байланыстасыз ғой. Алло? Талақ деп ажырасып жатқаныңыз рас па? Некеге тұр саған. Бұндай нәрсенің бәрін осыдан шығарып отыр. Өзі бір жаңағы қазір бір минут тыңдайық Ерекені. Айта қойыңыз. Ондай нәрсенің бәрін ойынан шығарып отыр. Енді сіздер, мен ана кісілерге айтар сөзім бар.
жұрт балдарын тастап кеткен балаға мен ие болып, қарнын тойғызып, тамағын беріп, моральдық тұрғыдан поддержка жасап, қоғамның ішінде тәрбиелеп отырмын. Балаға тастап кеткен жоқ. Кешіріңіз, осы тұста мен нақтылайын. Тастап кеткен бе, жоқ әлде сіз қуып жібердіңіз бе? Нақтылаңызшы осы мәселені, өте маңызды. Қараңыз, мен ол кісімен заңды түрде ажырастым және қуып жүрген жоқпын. Мен ол кісіні ата-анасының қолына бердім. Мына қыздарыңыз бұндай болды, өзім мойындап отырмын. Сондықтан мен бұнымен ары қарай өмір сүре алмаймын дедім. Ал ол қайтадан жаңағы шетелдік Абдулхаким Араш деген кісімен өмірін жалғастырып келді бүгінге дейін. Кеше ол шетелге кетіп қалғанға дейін деп айтайын. Немен дәлдейсіз? Немен дәлдейсіз? Дина, біз профессорларды сөйлесек, мына болмайды мынандай әңгіме. Біз екі тақырыпты біріктіріп жібереміз. Бірінші бұл бала құқығы мен тәрбиесі өмірі. Екіншісі ерлі зайыптылардың арасында қарым қатынас. Сіз телефонмен сөйлесіп, сойтып, сендірудің өзі адам отбасылық бұзылуға әкеп соғады. Мына екі заңгер ар жағында отырған екі заңгер мәселені білмейді. Отбасылық қарым қатынастар біріншіден өзара сенім. Сіз білесіз, неке деген сөз? Неке деген сөз бар? Жарай ма? Сіз заңгерлер тыңдаңыз. Сіз тыңдаңыз. Екі заңгер деп айтып отырмын сізді. Сіз құқығыңызды білесіз. Сіз екі заңгер тыңдаңыз мен. Тыңдаңыз. Неке деген? Сіз бірудің құқығыңыз жоқ. Сізді ар жағында отырған екі юрист. Сіз бірінші мына кісінің екі заңгер. Қараңыз. Серпон. Дина, қараңыз. Қазір бір минут аға, сіз сөйледіңіз. Сіз сөйледіңіз, қазір Серпон мырзаның ойын тыңдай. Мынау бүгін сенің талқылауға келген жоқ. Бұл мені унижать етуге кепті. Рахмет саған, коллега. Сіз бірінші неке дегендің заңдық анықтамасын беріңізші маған. Жарайды. Тақырыптарды қазір бөліп отырсақ, ең соңында балалар жапа шегуі мүмкін. Серпон мырза, не айтайын деп едіңіз сіздің ойыңыз? Қой, мен ойлаймын, мына жерде бір заңгер қалсын, мен кетейін. Жоқ, мен де кетемін, проблема жоқ. Бұл астарлы ақиқат, қазір шағын жарнамаға хабарымызды үзуге мәжбүрміз. Оны жыл отасқан жарын күйеуі неге үйден қуды? Әйелінің көзіне шөп салғаны рас па? Бес баланың болашағы не болмақ? Астарын ақтарамыз. Айман ханымға кет деп айтуға мәжбүр болдыңыз. Неге? Бұл кісі ана. Балалары бар, төрт баласы бар. Тоқтаңызшы, мен бүгін жүргізушімін. Шын мәнінде сол кісіден, бес балада сол кісіден менде. Осы тұста тағы да бір нақтылық енгізу үшін барлығымыз экранға назар аударайықшы. Қасу, хади, хади, капустя, хади, бән чекерік тазым. Е аль бәс, е аль тау, хади, ем мина амадым. Hepsi senin. Aynama şıkıdım. Aynama şıkıdım. Ah yanar döner acayip. Aynama şıkıdım. Что это? Бұл не бей болды өзі? Айман, өзіңіз айтып бересіз бе? Бұл жаңа жұмыс істеген жерімізде үлкен 55 жасқа келген әйелдің туған күні. Тимбилдинг, иә. Ал сіздің күйеуіңіздің айтуы бойынша, сіз билеп жатқан еркек өзі атап өткен еркек болып табылады. Иә. Қазір сол еркекпен сіз көңіл қосып жүр деп сіздің бұрынғы күйеуіңіз айыптап отыр. Сол рас па мынау видеодағы? Кісі сол ма? Жоқ, осы кісімен қосып отыр, бірақ бұл кісі бұл Қазақстанда төртінші жоқ, даже қалай айтсам, сентябрьдің басынан бері бұл Қазақстанда жоқ бұл кісі. Бұл жақта емес. Видео звонокта, аудио көрсетілімде бұл заңды күші жоқ мұның. Заңды күші жоқ мұның. Айғақ ретінде, дәлел ретінде алып келуге. Біз дәлелге жарамайды сотта бұл. Бұл қарапайым қазіргі би. Билеп жүрген видеоны. Безобидное видео. Серікболға сөз берейікші. Серікбол тойда жиі болады. Заңды күші жоқ оның. Ол кісіні тіпті қарулы күштерде қорғайды. Серікбол. Заңның екі ортасында қалып қалдымда кішкене миым асып кетті. Тұра тұрыңыздаршы. Тыңдаңыздар, қазір Серікболдың комментарийін тыңдайық. Мынандай сөз бар. Көп оқығаннан сұрама дейді, көп көргеннен сұра дейді. Дұрыс. Енді мен сізге сұрағым қойсам бола ма? Әрине қойыңыз. Енді әрине, әр адамның шындығы өзінде дейді. Сіз негізі айтқан сөзіңіз бәрі шын ба? Әрине шын. Сіз ондай неге бетперде киіп алдыңыз?
Адамнан жасырған мен Алладан жасырмайсыз. Өте дұрыс. Сондықтан да сіз егерде өз сөзіңізді тоқтаңыз. Мен сұрағым толығымен қойып алайын. Соны сізге береміз. Сіз айтасыз. Бетпердеңізді шешсеңіз, біз сіздерге сенеміз. Бетперден шешпей, біз сізге сенбейміз. Сондықтан да сізді жақтай алмаймыз. Жоқ, шеше алмаймын. Өйткені ештеңеден ұялмаймын. Менің бойжетейін деп отырған екі қызым бар. Қыздарым психологиясына ертең оның кластастары айтса, сенің анаң осылай шықты десе, ол қыздарыма өте психология тұрғыдан әсер етеді. Мен психолог ретінде оны білемін. Қазір біздің студиямызға фамилиясы айтылып жарайды. Қымбатты көрермендер, шын айтыңыз, қалай шығатыныңызды өзіңіз білесіз. Конституциялық құқығыңыз бұл. Масканы кию немесе кимеу, әрбір кейіпкеріміздің өз еркі. Осы тұста қазір мен студияға тағы бір маманды шақырайын. Нақтылық енгізу үшін Араша кризистік орталығының директоры Маргарита ханым. Тұғыл қошеметпен ортаға отырсаңыз. Маргарита ханым, бүгінгі біздің кейіпкеріміз Айман ханымды сіз танисыз ба, білесіз бе? Иә. Қашан, қай жағдайда сізге келді? Негізі біздің баспанамыздың көмегіне жүгінді. Түсінікті, сіз көмегіңізді бердіңіз, есігіңізді аштыңыз. Маргарита ханым, десек те кейін сізге Айман ханымға кет деп айтуға мәжбүр болдыңыз. Неге? Біз негі конфиденциалды түрде жұмыс істейміз ғой. Бірақ бұл кісі өзі бірінші бақ құралдарға шығып интервью беріпті. Содан Араша дамын деп өзі айтыпты. Сондықтан да мен мұнда келіп отырмын. Бізде қорғау қаты болады. Мысалы, зорлық-зомбылыққа ұшыраса, адамға, мысалы, әйелге күйеуінен көрген зорлық болса, онда полиция міндетті түрде сонда қорғау хатын жазып береді. Бірақ бұл жағдайда полиция ондай хат жаза алмайды екенбіз деп айтты. Өткені? Неге? Иә, өткені полиция тұрғыдан қарағанда ондай зорлық-зомбылық болмаған. Бүгінгі бағдарламаны психодиагностик маман бірге тамашалап отыр. Яғни ол кісі адамның іс-қимыл әрекеті, көзқарасы, сөйлеу мәнері бәріне қарап, кейіпкердің қаншалық ақиқатты айтып отырғанын анықтай алады. Бұл жерде бас кейіпкер келгеннен бастап жай еркін отыр, бір қимылдамады. Бұл жерде болған жағдайды шынайлы жеткізіп отыр. Және көзі мұңға толы, мұңға бойының бәрі қорқыныш үрейлеп алған. Телефон арқылы байланысқа шыққан ереке туралы оның даусырғағы тембрінен қандай да бір біз қорытынды жасай аламыз ба? Иә, жасай аламыз. Жаңа ғана қорыта кеттім. Жаңа күйеуінің жаңа сөйлегеннен бастап агрессия, бойының бәрі агрессия баулап алған. Және де деген белгісі бұл жерде жай өтірік ақпарат беріп отыр. Деген ойын жинақталмай отыр. Қиялға беріліп, қайсын шынайлы танысам екен деп бұл жерде қиял қабілетімен айтып отыр. Яғни фантазия құрастырып отыр күйеу бұл жерде. Рахмет, Айгүл, комментарийіңізге. Өте көп рахмет. Айман. Мынаның бәрі бос әңгіме. Мына күйеуінде, мына кісінде 3600 теңгеден төлеп, детектордан өткізу керек болды. Результат осы тұста біздің бағдарламамызға тағы да бір қонағымыз келіп отыр. Диана ханым, психолог. Диана, сәлеметсіз бе? Төрлетіңіз. Диана, болған әңгімені естідіңіз, сіз өзіңіз қандай қорытынды шығарып отырсыз? Ешқашанда кінә бір тараптан болмайды. Әрине. Әрқашанда ажырасуға келген кезде міндетті түрде кінә екі жақтан. Бірақ дегенмен бұл кісі ана, балалары бар, төрт баласы бар. Сондықтан балалар мен ананы ажыратуға ешқашанда болмайды. Болашақта психикасына ол міндетті түрде әсер етеді. Әкесі, анасы бергендей тәрбиені, жылулықты бере алмайды. Ешқашан әке ананы заменять ете алмайды. Рахмет пікіріңізге. Тағы да заң тұрғысынан келетін болсақ, 10 жасқа толғаннан кейін бала сотта өз пікірін білдіре алады. Ал 14 жасқа келгеннен кейін кіммен қалатын өзінің, яғни таңдау құқы бар. Осы тұрғыда қазір барлығымыз экранға назар аударайық. Айман ханым балаларына сұрақ қойып, олардың ой пікірін білген еді. Солай ғой? Көрейікші. Мен барғым келе ма? Қорсын, қорсын. Папаңнан қорқасың ба? Қорқпайсың ба? Мен барғым келе ма? Дана, сен ше? Мен тұрғым келе ма? Мектепке келесің жаңын, мектепті тастамайсың. Мен тұрғым келе ма? Баған айттың ғой, мен тұрғым келеді дедің ғой. Енеге білмеймін дейсің? Шыныңды айтшы, мен жақсы көресің ба? Иә. Мен тұрғым келе ма? Мектепке келесің.
Мен тұрғым келем, айтшы. Бәрін тұрғым келем. Лиза, мен. Ақтидар, сенші. Мен тұрғым келем, а? Бәрін ортақ тұрғым келем. Сенші, Дана, Дидар. Мен тұрғым келем, а? Жоқ, мен тұрғым келем. Бөлгім келмейді. Бөлмейсің ғой? Папаң келіп тұрады. Мен тұрғым келем, а? Айтшы. А? Ал міне. Мінекей, видеоға барлықтарыңыз куә болдыңыздар. Енді мен барлығымызда. Тоқтаңызшы, мен бүгін жүргізушімін. Үшінші жауап берген, иә. Үшінші жауап берген баланың сөзі. Онда ке, дін әйелді адамзаттың асыл тәжіне көтереді, дұрыс па? Денсаулық пен әйел аманат. Иә. Аманат. Және дінде айтады. Мұны кісі білесіз ғой, әйелдің мінезін көтеріңдер дейді. Иә. Еркекте де кінә бар. Мына кісіде де кінә бар. А біз балалардың тағдырымен ойнап отырмыз да. Бұны жеңіл қарауға болмайды. Иә, бұны басында. Енді қазақтар осылай кетеміз дейді та, ай деп тағы да бір сағат осы жерде тұрады. Жамен, үшінші баланың пікіріне тоқталып кеткім келетті. Айтыңыз. Не деді? Екеуіңмен де бірге тұрғым келеді деген. Иә, балалар қазірмен бірге жатыр, үй болып жатыр араларында. Мейлі ол әкемен тұрсын, мейлі ол анамен тұрсын, ол жарты бақыт. Яғни ананың беретін тәрбиесін әке бере алмайды, тура сол сияқты әкенің де беретін тәрбиесін ана бере алмайды. Айман ханым бізде арашада болды. Бізде көп балалардан айырылған аналарды көп көрдік. Ондай аналар тек қана балаларына айта береді, айта береді. А бірақ Айман ханым мысал үшін бізде өте белсенді өмір сүрді, жаңағы кейбір кезде даже мысал үшін мен айтып отырдым, я мектепке барыңыз, балаларыңызды көріңіз. Даже көп аналар мысал үшін бізде болғанда аттарын айтып отырады балаларын. Сол себептен жаңағы аттарын біліп отырамыз балаларын. Бұл кісінің балаларының аттарын енді былай онша есімде жоқ, өйткені анасы көп айта бермейді балаларын. Осы Айманның күйеуінің айтқанын растай аласыз ба? Көзіне шоп салды деген сөзді ма? Айман ханым өзі айтса деп отырмын да мен. Өзі шындықты айтса, шынай. Біз сізді айыптамаймыз, біз сізді айыптамаймыз. Бесінші баланы да менікі емес дейді ол. Солай айтқан, менің балам емес. Ал шын мәнде? Шын мәнде сол кісіден, бес балада сол кісіден менде. Әке шешесі бар бала мақтаншақ дейді, әке шешесі жоқ бала жасқаншақ дейді. Уже балаға 4-5 бала алып білгеннен кейін ол балалар полноценный бала болып өскен абзал деп ойлаймын. Бейкүнә балаларымыз ешқашан жыламасын. Біз балаларымызға жауапты екендігімізді ешқашан ұмытпайық. Сау болыңыздар.